Апа, короче, мына екі сурет бір бірдей сурет, иә ма? Бірақ екі суретте бір ғана қателік бар. Сол бір ғана қателікті тауып алу арқылы мен сізге мынандай күшті сыйлық беремін дүкеніміздің атынан, Ансар Хомнан. Как раз біздің тұтынушымыз екенсіз. Қалай ойлайсыз, қай жерде деп ойлайсыз? Пойдем что-то. Қиын ба? Логикалық сұрақ енді, чуть чуть ойлану керек, шамалы қарау керек. Осы қиын қиын суреттер көрсетемін негізі. Дайындап аламын дейсіз ғой. Иә, осылай. Так. Шамалы ойлансын деп. Бәрі бірдей сияқты. Бірдей сияқты ма бәрі? Бір қателік бар бірақ ішінде, андай миленький бір кіттай бір қателік бар ішінде. Көріп тұрсыз ба, көрмей тұрсыз ба? Негізі жақсы қараймын бұндайларды, что-то көре алмай отырмын. Достар, егер осы видеоны көріп отырсаңыз, міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіз. Егер сіз көріп тұрсаңыз, сізге мына сыйлықты мен бермей жібермеймін бәрібір. Инстаграм бар ма сізде? Инстаграмда Ансар Хомға тіркелгенсіз ба? Еще тіркелгенсіз ба? Міне, достойный ма? Достойный біздің тұтынушымыз и плюс біздің Инстаграмға тіркелген. Мына сыйлықты қалай мен бермей жіберем? Қайда, бір көрсетіп жіберіңіз оқырмандарға, пожалуйста. Тіркелген. Мына сыйлық сізге біздің дүкеніміздің атынан. Ой, рахмет. Қалай, қуаныштысыз ба? Конечно. Осы видео Инстаграмға шығады, лайк басып, комментарий жазып кетіңіз, иә. Жақсы, сау болыңыз, рахмет сізге. Рахмет.